Сәлем, достар, сіздермен бүгін Санжар жәнінде мен сіздерге ғарыш туралы қызықты мәліметтер айтып беретін боламын. Егер сіз жарықтың жылдамдығымен ұша алсаңыз, онда сіз секундына 300 мың шақырым жасай аласыз. Онда сіз біздің галактикамызды айналып келу үшін 100 мың жыл қажет болады. Біздің галактикамызда жыл сайын 40 жаңа жұлдыз пайда болады екен. Бір плутондық жыл айналымы 248 жыл айналымы жермен бірдей. Яғни Плутон күнді бір рет айналса, жер оны 248 рет айналады. Венерада шолпанда күн батыстан шығып, шығыстан батады. Юпитер күн жүйесіндегі бүкіл ғаламшарлардың салмағын қосқандығынан да көп. Тоқтар Әубәкіров тек қана ғарышкер емес, ол эксперименттерге де қатысқан. Талғат Мұсабаев ғарышкерлердің арасындағы алғашқы хирург болған. Айдын Айымбетов ғарышқа 10 күн ұшып, сол жерде маңызды жұмыстар жасап, ғарыштан қайтып келген кезде Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі қарсы алған. Осымен біздің қызықты мәліметтеріміз бітті. Қош сау болыңыздар. Екежан, сәлем. Сәлем. Қалың олай? Жақсы бар. Біз қазір ойын ойнаймыз. Иә. Yeah. Ойын шарты, саңға сөз жасырылады, сол сөзді табу керексің. Жақсы. Дайынсың ба? Иә. Yeah. Ой, болса кеттік. Ең бірінші сұрағым, зат па? Иә. Yeah. Осы жерде бар ма? Бұл жерде жоқ. Демек, ақ түс ма? Ақ түс ма? Әр түрлі. Төрт бұрышты ма? Жоқ. Домалақ? Иә. Yeah. Онымен ойындар ойнай ма? Көп. Ойындар көп? Иә. Yeah. Демек... көп түрлер болса, онда домалақ. Ойындар ойнайтын болса, онда доп. Дұрыс. Осы жерде бар ма? Бұл жерде бар. Адамдар онымен қолданады ма? Әрине қолданады. Адамдар қызық па, онымен қолдану? Өте қызық. Онда камера қолданады ма? Иә. Yeah. Демек, фильм ба? Жақын. Фильм ба жақын? Сериал? Оған да жақын. Бағдарлама ма? Иә. Yeah. Бұл? Жас тілші? Дұрыс. Келесі сөз кеудіңде. Дайынсың ба? Иә, yeah, дайын. Кеттік. Зат? Жоқ. Тірі жан? Иә. Yeah. Жануар? Жоқ. Адам? Адам. Мамандық? Мамандық емес. Демек адам? Демек адам. Жұмыс па? Жоқ. Адам? Адам үлкен ба? Кішкентай адам. Демек? Ол адам осы жерде бар. Мен? Сен? Сенің есімің? Бекежан. Дұрыс. Бекежан? Ау? Жас достарыңа не айтасың? Құрметті жас достарым, егер де сіздерге біздің бағдарламамыз ұнаса, келесі айдарларды өткізіп алмаңыздар. Бекежан, сау бол. Келесі кездескенше. Сіздермен Клео Трай Қайдары, оның жүргізушілері Мек Баянсұлу және Архат. Бүгін сіздермен біз логиканың дамытату ойыны ойнаймыз. Ойын шарттарын айта кетсек. Бізде мұнда дайын тұрған карточкалар бар. Осы карточкалардың біреуін таңдай отырып, артымызда тұрған ақ-тақтаға сурет салып, 10 секунд ішінде сол суретті табуымыз қажет. Дай 10 секунд. Давай, тис.
Так. Все. Менің үші пират сияқты. Жоқ. Пират емес бі? Е. Нау денесі, нау жүзде отырған жануар ма? Жоқ, ол кітап. Кітап? Е, кітап. Кітап. Ақылды адам шығар, мұна жаңа кітап ұстау болған. Е, ақылды ол. А, дұрыс. Все, келесі мен. Менің ойымша ол ер адам. Ол бала. Бала ма? Бала бат праулықпен ойнайды. Дұрыс. Бала және бат праулық. Дұрыс таптым. Так, енді мен. Аха. Мысық тышқан артынан қолап жүр ма? Е, дұрыс. Так, менің ойымша ол қыз ба? Қыз. Қыз ол қолмен киімді. Жоқ, киім емес. Киім емес па? Киім емес. Ол қыз. Қолмен. Бір зат. Бір зат. Подушка ма? Жоқ, подушка. Жоқ, емес. Жастық емес. Жастық емес. Сумка ма? Жоқ. Басқа зат. Бәрімізде бар ондай. Күнде онда мектепке барғанда көреміз. Мектепте көреміз, иә? Мектепте көреміз. И осылай отырамыз бәріміз. Кітап па? Иә. Қыз. О, қыз кітапты оқып жатыр. Иә, қыз кітап оқып отыр. Так. Нарыға салсам. Хорошо. Побыстрее пуш. Пусть это же птица. Все. Я короче. Вообще. Стоп. Ну, кус. Я. Кустом холм до брызни барма. Я да. Ханатн до брызни бар, я? Я. Ханатн до домалак. Домалак. Құстың қанатында домалақ. Біздің емес па? Туы емес па? Жоқ. Туы емес па? Доп? Иә. Құстың қолында доп, иә? Иә. Мынау қандай сұрақ. Ладно, давай бар. Мынау енді кішкене қиындау саған. Жаңа жыл ба? Жаңа жылға байланысты науы да бар екеу бірге. Елка мен... Жоқ, мен же елка... Елка бір символ және нау. Ең бастысы. Носок. Как будет носок? Носки. Носки, как будет? Шулық. Носки. Елка мен шулық па? Жоқ. Бұл жаңа жылдық носки. Но елка заложен. Дай бог. Бір немі? Физикалық шама ма? Жоқ. Ну, су емес па? Жоқ, су емес. Аспан ол. Аспан? Иә. Аспан. Ал мынау пакет па? Иә.
Пакет ұшып жүрген пакет па? Иә, дұрыс. Аспанда ұшып жүрген пакет. Иә. Осымен біздің айдарымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлем, достар! Эфирде география айдары. Оның жүргізушісі мен Әбіш Айсара. Бүгін мен сіздерге әлемдегі ең қызықты ақпараттарды айтатын боламын. Әлемдегі ең аз адам бар қала ол Хум қаласы. Хум қаласы Хорватия жерінде орналасқан. Ол жақта 27 қана адам өмір сүреді. Хум қаласының ерекшелігі рекорд Гиннес кітабына енген. Ал әлемдегі ең көп адам бар қала біз білетіндей Токио деп аталады. Токио Япония жақта орналасқан. Токиода соғыс болмай тұрып 40 миллион адам болған. Бірақ соғыстан кейін 13 миллион адам қалды. Эвересттің шыңы атып, ол Джо Маланг. Оның биіктігі 8849 метрден асады. Ал тынық мұхит көлемінен, тереңдігінен мұхиттардың бірінші орында тұрады. Оның тереңдігі 3984 метр. Ал көлемі 723 миллион километр квадрат. Осымен менің ақпараттарым аяқталды. Келесі кездескенше, қош сау болыңыздар. Жердегі жасанды шыққан терең тесік ол Колы ұңғысы. Оның тереңдігі 12262 метр екен. Әлемдегі мұнай қорының 25% солтүстік мұзды мұхит төмінен шоғырланған. Тынық мұхит солтүстікте қарай тартылып, оңтүстікте созыла отырып, өз пішімен ұшпышқа ұқсайды. Атлант мұхитының аумағы әлемдегі ең ірі ел Ресейдің аумағынан да 5 еседен астам үлкен. Сендер білдіңдер ме, мұхиттар 3,5 миллиард адамның тамақ көзі. Ал мұхиттар планетада тіршілік пайда болғанға дейін 3 миллиард жыл бұрын қалыптасқан. Өткен ғасырдан бері мұхит суының деңгейі 25 сантиметрге дейін көтерілген. Ал әлемдегі ең биік толқын 16 метрді құрайды. АқШ, Канада, Фенди шығанағы жағалауларынан байқауға болады. Планетадағы вулкан белсенділігі 90% су астында орналасқан. Сәлем, достар! Жас тілшіде әлемтану айдары. Бүгін біз әлемнің қызықты ақпараттарын айтатын боламыз. Олай болса бастайық. Мен сендерге Франция елі туралы айтып беремін. Франция көлемі жөнінде унитарлық республика болып табылады. Ал әкімшілік аумағының бөлінісі бойынша 96 департаменттерден тұрады. Франция халық бойынша 64 миллион 600 мың адамнан тұрады. Француздар өз елінің герцогон, яғни алты бұрыш деп атайды. Ал 1801 жылы мұнда 28 миллион адам тұрған. Европаның басқа мемлекеттерге қарағанда Францияда туу деңгейі ертерек басталды. Жапонияның 50 мыңнан астам тұрғыны 2-ші жылдыққа қадам басты. Бүгінгі 15 жылда бұл елде миллиондаған жапондар тұрады. Қызығы бұл ғасырда жасап ұзақ уақыт ғұмыр кешу басқа елге тіркелмеген. Мұның сыры неде деп сұраса, көпшілік олар теңіз өнімдері мен балдырларды жейді деп жауап береді. Теңіз жағасында өмір сүретін үнемі теңіз өнімдері тұтынатын ел көп дегенмен халқы аз. Демек теңіз шаяндары жапондарға ұзақ ғұмыр сыйламайды. Әлде олар сиқырлы сусын іше ме екен? Мұның құпиясы мынада. Жапондар ешқашан бір-бірін де өзін де көңіл күйін түсіргісі келмейді. Олар осындай құндылықпен әсем халықтарына ерекшеленіп тұрады. Олар күріш егетін жерлерде аз, табиғи байлықтары да көп емес. Осындай экономикалық жағдай қарамастан, олар рухани күшке бай. Сонымен қатар, жапондар әлем ең бай ұлт саналады. Бұл елдегі орташа айлық 3,5 мың ақш доллар құрайды. Осымен біздің ақпараттарымыз аяқталды. Келесі кездескенше! Сетсу су аймақтардың бірі. Су мол болғандықтан сөбі қалын әрі сегін. Сондықтан жер заннаты Сетсу атанып кетті. Сетсуда 7 өзен бар деседі. Сын мәнде 6 өзен. Соның бірі Лепсі. Лепсі Зонғар атауынан бастап Балқасқа барып құяды. Балқасқа 5 өзен құяды. Іле, Қаратау, Лепсі, Аягөз, Заняқсу.
лепсі мұз тауғымен бастап алып, зер суымен зауын сасымен толығады. Менің ақпараттарым бітті. Сіздермен болған мен Махамбет. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Мен бүгін сіздерге Талдықорған туралы айтып беремін. Жетісу облысында орталығына Талдықорған. Талдықорғанда өте көп ағаштар сондықтан Талдықорған деп аталынады. Талдықорған жасыл қала, әдемі қала. Талдықорған әдемі ғимараттар бар. Мен Талдықорғанды өте жақсы көремін. Сәлем, достар! Сіздермен сән айдары. Бүгін біз сіздерге түрлі киім үлгілерін көрсететін боламыз. Ал ендеше бастайық. Менің бұл стилім мектепке киетін киім. Атап айтатын болсақ, қара көк түсті шалбар, міндетті түрде ақ жиде, галстук және костюм. Костюм мен галстукты тастамай тағу мен үшін қатып қалған қағида. Қазіргі таңда қазақи нақышта киім кию көптеп насихатталып жатыр. Ал бұл менің мектепке киетін киімім. Бұл менің ақ жидем және қара көк шалбарым, қара туфлиім. Ал бұл менің екінші киімім. Бұл қонаққа баратын кезде және достармен көңіл көтерген кезде киетін киім. Бұл пиджак. Және де соған сай джинсы, шалбар. Және де ішімде бір футболка, қоңыр. Және де Nike кроссовки. Мен үшінші киім үлгісі спортқа арналған. Спортпен шынығу үшін адамға жайлы кең киім кию керек. Бұл киім үлгісі маған өте қатты ұнайды. Себебі ол ыңғайлы, кең және ақ пен қара түс үйлесімді болып көрінеді. Мен қазақ үлгісін таңдадым. Өйткені мен қазақ болғаннан кейін қазақ киімдерін ғана киемін. Бұл жерде көк тудың желбірегенін және де біздің ең үлкен өркен спорттық кешенінің белгісі тұр. Бұл жерде қыран құс пен және де жарқырап тұрған күнді көруге болады. Достар, осымен біздің киім үлгілеріміз аяқталды. Келесі кездескенше. Сәлем, достар! Сіздермен бірге Айару және менің әріптесім Ильяс. Эфирде спорт айдары, шынықсаң шымыр боласың дегенде, бүгін біз сіздерге бой шынықтыратын жаттығуларды жасататын боламыз. Ал ендеше бастайық. Біз бірінші жаттығуымызды оңға солға басымызды айналдырамыз. 1, 2, 3, 4. Ал енді аяғымызды иық көлемге ұстап, иығымызға қолымызды қойып, айналдырамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Мені жаттығуын берді айналдырамыз. Оңға солға төрт рет. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ал енді оң қолымыз үстіде, сол қолымыз астыда. Терілеміз. 1, 2, 3, 4. 1,
2, 3, 4. Менің жаттығуым тізені айналдырамыз 4 рет. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Біздің жаттығуымыз аяқталды. Денсаулық зор